Елімізде соңғы екі аптада коронавирус жұқтыру 30%-ға, өлім жетім деңгейі 40%-ға төмендеді. Бұл туралы үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысында айтылды. Жиында мынандай 5 шешім қабылданды. Бірінші, ұжымдық иммунитетті қалыптастыру мақсатында екпе алуға міндетті адамдардың саны 9,9 миллионнан енді 11,4 миллионға жетуі тиіс. Бұл жағдайда иммунитет деңгейі 60%-ға жуықтайды. Екінші, ревакцинация қарашаның 3-ші 10 күндігінде жоспарланды. 3-ші, ашық жобасына қатысушы бизнес нысандарының жұмыс уақыты аймақ статусына қарай түнгі сағат 3-ке дейін немесе таңғы 5-ке дейін ұзартылды. 4-ші, осыған дейін вакцинация паспорттары жарамды деп танылған 13 елдің қатарына Үндістан мен Филиппин қосылды. Соңғысы, Қазақстанда туыстары бар шетел азаматтарымен жерлеу рәсімінен шақырылды. Ғандарға елге кіру рұқсат етілді.